Хабарымызды жалғастырамыз. Майқайын шахтасында қаза тапқан құтқарушылардың отбасына материалдық көмек толық көлемде төленді. Бұған қоса қосымша сақтандыру төлемдерін жасау туралы мәселе қаралып жатыр. Қаза тапқан құтқарушылардың бірінің қызы әлеуметтік желіде көмектің жартысы төленді деп жазған болатын. Бұны Павлодар облысының әкімдігі жоққа шығарды. Айтуынша, қаза тапқан құтқарушылардың әрқайсына 4,5 миллион теңгелік материалдық көмек көрсетілген. Оның 2 миллионы Майқайың Алтын акционерлік қоғамынан берілсе, кәсіби әскерилендірілген авариялық құтқару қызметтерінің республикалық орталық штабынан 1 миллион 846 мың теңге төленген. Бұдан бөлек жерлеу рәсіміне 716 мыңнан астам қаражат аударылған. Отбасыларға берілетін көмек тек осы төлемдермен ғана шектеліп қоймайды. Жергілікті атқарушы орган кәсіби әскерилендірілген авариялық құтқару қызметтерінің республикалық орталық штабынан қосымша сақтандыру төлемдері және Майқайың Алтын акционерлік қоғамынан ірі көлемде материалдық көмек көрсету туралы мәселені пысықтауда. Бұл төлемдер төленген сомадан бірнеше есеге артық. Төлемдердің нақты сомалары іздестіру жұмыстары аяқталғаннан кейін хабарланатын болады. Жоғалған құтқарушылардың отбасына бұл төлемдер олардың денесі табылғаннан кейін немесе қайтыс болғаны расталған жағдайда төленеді. Сондай-ақ асыраушысынан айырылуына байланысты әлеуметтік жәрдемақы да берілмек. Өзгеріс қонар Арман Екеуов, Ертіс ақпарат.